Құмырсқа жер бетіндегі ең кішкентай жаратылыстардың бірі. Әлемде олардың 13 мыңға жуық түрі бар. Солардың ішінде өзіндік ерекшеліктері мен өзгешеліктері арқасында адамды таңғалдыратын құмырсқалар да бар екен. Әлемдегі ең ерекше 10 құмырсқа назарларыңызда. Ассалаумағалейкум достар, мен Алтынбек Рахымберді өзімнің ютубтағы Қазақ білсін бағдарламамды салып отыруды жөн санадым. Сондықтан да Қазақ білсін ютуб каналын аштым. Егер сізге үй құрылысына байланысты қазақ тілді видеолар қажет болса, каналыма жазылыңыздар. Мен сіздерге дәл осындай видеоларды үнемі салып отыруға тырысамын. Егер сізді менің ютуб каналым қызықтырса, бөлісіңіз, жазылыңыз және пікіріңізді қалдырыңыз. Мен сіздермен біргемін, сіздер де менімен бірге болыңыздар. Менің YouTube каналымның сілтемесі видеоның сипаттамасында болады, сол жерден таба аласыздар. Америкалық қызыл қара құмырсқа. Красный американский муравей жнец деп аталатын құмырсқаның түрі ақш-тың оңтүстік батысындағы құрғақ субтропикалық бұталы аймақтарды мекендейді. Денесінің ұзындығы 5-7 мм-ге жететін бұл құмырсқалар көбіне өсімдіктердің тұқымын қорек етеді. Олардың бір колониясындағы құмырсқалардың саны 12 мыңға дейін жетуі мүмкін. Америкалық қызыл құмырсқа уының әсері бал арасының уынан да күштірек екен. Динапанера. Әлемдегі ең ірі құмырсқалардың түріне жататын динапанераның ұзындығы шамамен 2-3 см-ге дейін жетеді. Ол Перу, Эквадор және Колумбиядағы Анд тауының шығыс баурайындағы таулы ормандардың топырағында, сондай-ақ Бразилия, Гаяна, оңтүстік Боливия, Парагвай және Аргентинадағы саванна және тропикалық ормандарда мекен етеді. Алып денесіне және улы болғанына қарамастан бұл құмырсқалар агрессивті емес. Барқатты құмырсқалар. Асы немке деп аталатын барқатты құмырсқалар негізінен оңтүстік далалық аймақта өмір сүретін үлпілдек құмырсқалардың түрі. Олардың мөлшері 5 мм-ден 30 мм-ге дейін жетеді. Бұл құмырсқалардың бір ерекшелігі ешқашан өздерінің ұяларын салмайды. Ол басқа жәндіктердің ұяларында паразит іспетті мекен етеді. Барқатты құмырсқада өзінің ащы уымен белгілі. Полиракис бихамата. Бұл орташа өлшемді ағаш құмырсқалары оңтүстік шығыс Азияда, нақтырақ айтқанда Вьетнам, Камбоджа, Қытай, Лаос, Мьянма, Индонезия, Малайзия, Таиланд, Филиппин елдерінде кең таралған. Оның басқа құмырсқалардан ерекшелігі арқасында ілмек тәрізді ұзын 3 өсіндісінде. Панда құмырсқасы. Бұл жәндік үлпілдек құмырсқалардың түріне жатады. Мекендейтін жері Чили мемлекеті. Панда құмырсқасы кейде өлімге әкелетін уына байланысты сиыр өлтірушісі деген лақап атқа ие болған. Бал құмырсқалары. Бал құмырсқасы деп аталатын бұл жәндік ішіне сұйық көміртек жинаумен ерекшеленеді. Олар сұйық тағамды өздерінің асқазанында сақтап, керек болған жағдайда онымен илеуіндегі басқа да құмырсқаларды тамақтандыра алады. Мексика тұрғындары бұл жәндіктерді жер жүзім деп атап, әрі олардан бал алады екен. Мирмикоцистус. ақш-тың батысы мен Мексиканың солтүстігін мекендейтін солтүстік америкалық құмырсқаның орташа мөлшерлі түрі. Бұл құмырсқалардың асқазанына сұйықтық толтырып алған бал бөшкесі деп аталатын жұмысшы құмырсқасын Мексиканың үндіс халқы тағам ретінде пайдаланады. Дарилус.
Орталық және шығыс Африкада, сондай-ақ Азияның тропикалық аймақтарында кездесетін көшпенді құмырсқалардың түрі. Ұзындығы 3 сантиметрге дейін жететін бұл құмырсқалардың колониясының саны 20 миллионға дейін жетеді. Дариус әрі әлемдегі ең қауіпті жәндіктердің бірі. Дасимутилла глариоса. Асы немки деп аталатын құмырсқалардың бір түріне жататын бұл жәндіктер Мексиканың солтүстік шығысы және ақш-тың оңтүстік шығыс бөлігіндегі Калифорния, Айдахо, Невада және Техас штаттарында таралған. Ұзындығы шамамен 1 сантиметрге дейін жететін бұл кішкене үрпілдек құмырсқалар жайлы алғашқы деректер 1868 жылдан бастап кездеседі. Цефалотус. Орталық және оңтүстік Американың тропиктері мен субтропикасын мекендейтін ағаш құмырсқалары. Олардың денесінің ұзындығы 3 мм-ден 14 мм-ге дейін жетеді. Бұл құмырсқа түрінің әскерилерінің илеудің кіреберісін қақпақ тәрізді жауып тұратын жамырайған бастары бар екен. Осы видеодан пайдалы ақпарат алсаңыз, лайк басуды ұмытпаңыз.